Армысыздар, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Skype арқылы Кербұлақ аудандық санитарлы-эпидемиологиялық бақылау басқармасының мемлекеттік қызмет көрсету және цифрландыру бөлімінің басшысы Нұрсұлтан Бақытжанұлы мен сөйлесеміз. Әмірбеков мырза, менің даусым сізге анық естіле ме? Иә, даусыңыз жақсы естіліп тұр, саламатсыздар ма? Қайырлы кеш. Аудандағы ахуал қалай? Енді қазіргі эпид жағдайды дәрігерден сұрамағанда кімнен сұраймыз? Ең бірінші, қалың қалай, денсаулығың қалай деп сұрайтын қазақ едік. Ковид кезінде де бұл сұрақты біз екесе мән беріп сұрайтын күнге жеттік. Иә, бұл әлемдік пандемия бүкіл халық әлемдері және соның ішінде өзіміздің еліміз үшін де оңайға соққан жоқ. Түрлі әлеуметтік, экономикалық және денсаулық сақтау арасында көптеген қиындықтар туды. Атап айтқанда жұмыс орындарының жабылуы, адамдардың жұмыссыз қалуы және дәрі-дәрмек жетіспеушілігі сияқты бізде қиындықтар туды. Қазіргі уақытта біз бірінші толқын кезеңін артта қалдырып, екінші толқынға дайындық жұмыстарын жүргіземіз. Дәл қазіргі уақытта Кербұлақ ауданында эпидемиологиялық жағдай тұрақты деп айтуға келеді. Себебі біз екінші толқынға дайындық жұмыстарын жасадық. Бірінші толқыннан болған көптеген жағдайлар бізге сабақ болды. Сол жинаған тәжірибемізді екінші толқында қолданамыз деген ойдамыз. Қанша адам ауырып жатыр қазір? Бізде ең бірінші жағдай Кербұлақ ауданында 16 сәуір күні тіркелді. Содан бері қарай бізде жалпы көлемі 116 адам COVID-19 жұқпасын жұқтырды. Осы уақытқа дейін, және оның ішінде 71 адам симптомсыз, 45 адам симптоммен тіркелді. Барлық ошақтарда тиісті эпидемиологиялық шаралар жасалып, оқшаулау жұмыстар және карантиндік шаралар атқарылды. Ал мынау екінші толқын басталар сәтте осы кездегі науқастар санын білмейсіз бе? Бізде бірінші толқын өткеннен кейінгі жағдай бізде 10 қараша күні тіркелді. 10 қарашадан бері қарай бізде 10 жағдай тіркелді. 10 жағдайдың қазіргі уақытта 6-ауы симптомды және 6-ауы симптомсыз, 4-ауы симптомды болып тіркелді. 4 симптомды жағдайдың 3-ауы науқасынан толық айығып, тиісті ем шараларын қабылдап, үйлеріне оралды. Бір науқас Талдықорғанда жұқпалы аурулар ауруханасында ем шараларын алуда. Қалған 6 науқас бізде үй карантиніне қалдырылып, қазіргі уақытта медицина қызметкерлерінің жіті бақылауында. Жұқпалы аурулар ауруханасы бар ма сіздердің ауданда? Жұқпалы аурулар ауруханасы болғанда бізде, яғни COVID-19 жұқпасын емдейтін жұқпалы аурухана жоқ. Біз егер COVID-19 жағдайына оң нәтиже көрсеткендерді Талдықорған қаласына емдеуге жібереміз. Бізде провизорлық және карантиндік стационар бар. Яғни COVID-19 жұқпасына симптоммен келген адамды жаңағы зерттеу нәтижесі келгенше біз провизорлық стационарда жатқызамыз. Егер оң нәтиже көрсеткен жағдайда облыс орталығына емдеуге жібереміз. Мектептер қалай жұмыс жасап жатыр? Қазіргі кезде 52 мектептің 33-інде бізде 180 оқушыға дейінгі болғандықтан ол мектептер жұмысын жалғастыруда. 19 мектеп бізде кезекші сыныптар қойылып, сол әдіспен оқытылып жатыр. Қазіргі уақытта мектептердің жаңағы карантиндік эпидемиологиялық шараларды сақтауы бізде басқарма тарапынан бақылауда тұр. Әрбір мектепке кірер алдында міндетті түрде дезинфекциялық тоннель арқылы өтеді. Әр оқушының, әр мұғалімнің мектеп медбикесі денсаулық жағдайын қарап, дене температурасын өлшеп барып, кіргізеді. Мектеп ішінде отырғанда да оқушылар шахматты тәртіпте арақашықты сақтап, және міндетті түрде бетперде киіп отырады. Және әр оқушыда өзінің антисептикалық құралдары болады. Сіздер талап етесіздер ме? Міндетті түрде ол бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысымен бекітілген талаптары бар. Сол талаптардың сақталуын біз басқарма тарапынан бақылаймыз.
А канча бала ауырды? Осы ковидпен ауырғандардың арасында ересектер ме? Бағана сіз келтірген сандарда жоқ әлде балалар да бар ма? Бізде мектеп ішінен ауру жағдай тіркелген жоқ. Балалар арасында аурушылық тіркелді, бірақ ол ауру ошағы үй ошағынан анықталып отыр, мектеп ошағынан аурушылық тіркелген жоқ. Балабақшадағы жағдайды айта беріңіз. Қандай шектеулер қойылды? Қанша балабақша бар ауданда? Ауданда бізде барлығы 7 балабақша бар. Оның ішінде қазіргі уақытта 5-і кезекші топтармен жұмыс істеуде. Жоғарыда айтып өткендей, бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің номер 57-ші қаулысында көрсетілген алгоритмдерге сәйкес, сол алгоритмде көрсетілген карантиндік шараларды қатаң сақтай отырып, қазіргі уақытта ауданымызда 7 балабақшаның 5-і жұмыс істеуде. Осы салада жұмыс жасап жатқаныңызға қанша уақыт болды, Нұрсұлтан? Менің осы салада қызмет атқарып жатқаныма биыл 5 жыл толады. Біз жыл сайын осы кезеңде біз тұмаудың эпидемиологиялық кезеңі деп тұмауға қарсы іс-шараларды атқаратынбыз. Негізі бізде бірінші қазаннан бірінші желтоқсан аралығында бізде жыл сайын тұмаудың эпидемиологиялық кезең алды болып саналатында біз тұмауға қарсы дайындық шараларын жүргізетінбіз. Ал 1-ші желтоқсаннан 30-шы сәуір аралығында біз тұмаудың эпидемиологиялық кезеңі деп санап, тұмауға қарсы күрес жұмыстарын жыл сайын өткізетінбіз. Биыл енді коронавирус инфекциясының тұмаудың эпидемиялық кезеңіне қатысты екінші толқыны болуы мүмкін деген қабаттасып болу себепті біз екі жақты да қазір басқарма тарапынан қадағалап отырмыз. Жұмыс қиындады ма? Бұрынғыдан жұмыстарыңыз қиын ғой? Жұмыс бұрынғыдан. Иә, себебі біз бұрын тұмаудың жаңағы өршіп кетпеу үшін түрлі жаңағы мемлекеттік адам көп жиналатын орындарда тұмаудың таралмауы үшін әрбір жағдайын жеке қадағалап отыратынбыз. Биыл оған коронавирус қосылды, яғни білесіздер олардың симптомдары бірдей болғандықтан бізге кішкене жұмысымызға қиындықтар туып жатыр. Қандай қиындықтар туып жатыр сізде? Қандай қиындықтар кездесіп жатыр сіздердің алдыңызда? Бізде мысалы қазір тұмау қазір сезонда тұмау жұқтырып келетін адамдар көп қой, тұмаудың, жүрвидің. Соны біз тұмауды ғана деп қарамай, оны бірден біз коронавирус инфекциясына күдікті деп алып, оны міндетті түрде жаңағы коронавирусқа тексеру жұмыстарын жүргіземіз. Яғни тест аласыздар, иә? Әрбір тұмаудың жағдайын біз коронавирусқа қоса тексереміз деп айтуға болады. Негізі енді сіз бағана айтып жатсыз ғой, бұл эпиджағдай бізде ОРВИ, яғни тұмаумен ғана бұрын күресетін едік деп. Ал соған байланысты екпе жұмыстары жүргізілді ме? Қанша адам өз еркімен екпе алды сіздерде ауданда? Екпеге қарсылық білдіріп жататындар да бар. Иә, бізде жыл сайын облыстың бас санитарлық дәрігерінің тапсырмасымен біз жылда тұмауға қарсы кезеңде тұмауға қарсы егілейік деген акция өткіземіз. Ол үшін бізге тұмауға қарсы облыстық бюджеттен және жергілікті бюджеттен бізге тұмауға қарсы вакциналар сатып алынады. Сол дәстүр бойынша биыл да Алматы облысында, соның ішінде Кербұлақ ауданында тұмауға қарсы егілейік акциясы өтті. Ол бойынша біз 4100 адамды тұмауға қарсы екпемен егу жұмыстарын жүргіздік. Ол кімдерге егіледі? Ол ең бірінші қауіп тобындағы адамдарға егіледі, яғни жүкті әйелдер, созылмалы тыныс жолдарының ауруы бар науқас, диспансерлік учетта тұрған науқастар және 65 жастан жоғары адамдар, иммунитеті төмен адамдарға біз жыл сайынғы тұмау екпесін егеміз. Биыл бізде 4100 адам толықтай алды. Бізде биыл жылда жаңағы тұмауға қарсы екпе салдырмайтын адамдардың саны көп болатын. Ал биыл бізде түсіндіру жұмыстарының сөйтіп, соның арқасында екпе салу кезінде бізде ешқандай қиындықтар туған жоқ. Себебі иммунитет, білесіздер,
тұмауға қарсы иммунитет болатын болса, жаңа тұмау кезінде, коронавирус кезінде қатар келуі ол халық денсаулығы үшін өте қиын болады. Сондықтан да коронавирустың қазіргі уақытта екпесі жоқ, бірақ та тұмауға қарсы екпе алуға адамдарға түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Себебі олардың симптомдары ұқсас болғандықтан бізде екінші толқынның күтілу себебі осыда. Егер мысалы тұмауға қарсы екпе алған адамдар коронавирус жұқтырып алса, оны жеңіл өту мүмкін ба? Екі инфекцияның қатар келуіне ауыр бола ма? Жоқ әлде бір инфекцияны жеңу оңайырақ па дегенім ғой. Енді менің осыған дәрігер ретінде жауап беріңізші. Иә. Тұмауға қарсы адамда екпесі болса, онда тұмауға қарсы иммунитет болады да, ал коронавирусқа иммунитеттің қарсы тұруы оңай болады. Сондықтан да тұмауға қарсы екпені алған дұрыс қой дейсіз ғой, иә? Иә. Тұмауға қарсы біз консультативті психологтар осы бойынша түсіндіру жұмыстарын аудан бойынша жүргіздік. Екпені салу кезінде қарсылық білдіріп бас тартқандар болды ма? Әрине, біз ондаймен жыл сайын ондай адамдар кездеседі бізде. Бізде санитарлық эпидемиологиялық басқарма мамандары және орталық аудандық аурухана дәрігерлерінен құралған консультативтік топ бар. Ол топ жыл сайын екпеден бас тартатын адамдарға түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Жаңағы діни көзқарас бойынша және түрлі бұқаралық ақпарат құралдарынан интернеттен көрген негативті ақпараттарды негізге алып отырып бас тартады. Біз оны осы саланың маманы ретінде оған түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Ал егер мысалы қазір өзіңіз жаңа айттыңыз ғой, ковидке байланысты әлі екпе жоқ, бірақ ол лабораторияда, яғни зертханада дайындалуда, иә? Дайындалып жатыр. Ол дайын болған кезде адамдарға егу басталған кезде дәрігер ретінде сіз өзіңізге сол екпені ектірер ме едіңіз? Біріншілердің қатарында болып. Бірінші қатарда, иә, себебі адамдардың біріншіден сенімі туғызу үшін осы саланың маманы ретінде әрине біз екпені өзімізден бастаймыз. Біз тұмауға қарсы екпе егу кезінде де біз басқарма мамандары және аурухана қызметкерлері, дәрігерлер болып біз бірінші екпені өзімізден бастаймыз. Қазіргі жағдайда аудандағы орта және шағын кәсіпкерлікте қандай жаңалықтар болып жатыр? Оларға қаулы бойынша шектеулер, бас санитардың шектеулері жүзеге асып жатыр ма? Қандай орталықтарды айтатын едіңіз? Иә, қазіргі уақытта біз жұмыс барысында республиканың және облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысын негізге ала отырып жұмыс жасаймыз. Қазіргі уақытта бас санитарлық дәрігердің номер 57-ші қаулысы бар. Сол қаулыда әр мекеменің жұмыс істеу алгоритмі бекітілген. Мысалға шаштараз, кинотеатр, театр болсын, музей болсын, дүкендер, дәріханалардың осы уақытта қалай жұмыс істеу керек, қандай карантиндік шараларды сақтау керектігі туралы ол қаулыда толықтай көрсетілген. Тиісінше сол шектеулерді сақтай отырып шағын және орта бизнес субъектері өзінің жұмыстарын жалғастыра алады. Алайда қазіргі уақытта Алматы облысының бас санитарлық дәрігерінің қаулысымен бізде 50 орыннан асатын қоғамдық тамақтану орындары, компьютерлік клубтар, түнгі клубтар, боулинг орталықтары сияқты орталықтар бізде жұмысын қазіргі уақытта тоқтатты. Бас санитарлық дәрігердің бекітілген қаулысындағы карантиндік шектеу шараларын қатаң сақтап жұмысын жалғастыруын сұраймыз. Себебі біздің жұмыста жаңағы кездесетініміз, біз қалай істейміз, жаңағы қандай шараларды сақтауымыз керек деп көбіне бізден сұрайды. Сол үшін ол кісілерге жаңағы айтатыным, қаулыда бекітіліп берген алгоритмдерді өз жұмысында қолдануларыңызды сұраймыз. Арнайы рейдті қалай жүргізесіздер? Мобильді топтармен ба? Қанша мобильді топ бар ауданда? Иә, бізде аудан әкімдігі жанынан коронавирус инфекциясына қарсы жедел штаб құрылған. Ол штабтың құрамында жергілікті басқару ұйымдарының мүшелері, санитарлық эпидемиологиялық басқарма мамандары,
орталық аурухана дәрігерлері және жергілікті полиция қызметі жұмыс істейді. Ол түрлі қызметтердің бірі ортаға тоғысып, жаңағы коронавируспен күрес барысында түрлі мекеме жұмыстарын орталықтандыру болып табылады. Және аталған штаб жанынан бізде мониторинг топ құрылған. Ол мониторинг топтың мақсаты адам көп жиналатын орындарда карантиндік шаралардың сақталуын қадағалау. Және осы уақытқа дейін бізде 900-ден астам объекті тексерілді және карантиндік шараларды бұзған адамдарға, жеке кәсіпкерлерге, жеке тұлғаларға біз тиісті шараларды қолдандық. Және бізде аурухана дәрігерлері және жергілікті әкімшілік мамандарымен бірге мобильдік топ құрылған. Мобильдік топтың мақсаты қандай да бір ауылда мобильдік топ құрылады да, оның негізгі жұмысы әр үйді аралап, үйінде жаңағы ауру симптомдарымен жатып қалған адамдар бар ма жоқ па соны анықтау. Яғни бізде бірінші толқын кезінде үйінде жатып, ауру симптомдарымен жатып қалып, ауруды әбден асқындырғаннан кейін барып қана ауруханаға жүгінген жағдайлар жиі кездесті. Сол қателіктің орнын алу үшін қазіргі кезде бізде ауданның ауылдар бойынша мобильдік топтар құрылған. Олар яғни әр үйді аралап, үйде жаңа ауру симптомдары бар науқастар бар ма жоқ па соны анықтайды. Оның негізгі мақсаты ауруды ерте анықтау болып табылады. Мемлекеттік қызметкерлердің 60-та 40 жұмыс тәртібін сақтау бас санитардың қаулысында арнайы бекітілген, иә, бөлім бар, солай жазылған. Сіздерде осы тәртіп қалай жүзеге асып жатыр? Алматы облысының бас санитарлық дәрігерінің номері 32-ші қаулысы бойынша, егер мекемеде 30 адамнан артық істейтін болса, оның 60%-дан астамы мүмкіндігінше қашықтан жұмыс істеу керек. Біздің басқармада жаңағы жұмысшылар саны барлығы 9. Сондықтан бізде жаңағы жұмыс барысында біз карантиндік шараларды жұмыс барысында өте қатты сақтаймыз. Аз мезгілінде бірінші толқын кезінде Қытайдан аты белгісіз дәрілермен емделген және содан жазылып кеттік деген жаңағы деректерді біз әлеуметтік желіден көп кездестіріп қаламыз, өмірде де кездестіріп жүрміз. Осы дәрілермен емделу қалай, негізі дәрігер ретінде сіз кеңес беруіңізді қалаймыз? Өйткені енді аты белгісіз деп айтып отырмыз, бірақ оның аты белгілі ғой енді Қытай халқы үшін. Бірақ біз ол дәрінің жаңағы құрамының қандай екенін, атының қандай екенін білмейміз, сондықтан аты белгісіз дәрі деп атап өтіп отырмыз, иә? Осындай дәрілерді пайдаланған туралы сіз білесіз бе? Ондай дәрі-дәрмектердің елімізге келіп сатып алып жатқаны туралы біз естідім өз басым. Бірақ маман ретінде айтарым, егер ол арнайы сертификаттаудан өтпесе, арнайы тексерістен өтпесе, ондай дәрілерді қолдануға кеңес бермеймін. Себебі ол, білесіздер, ең бірінші аурудың ошағы Қытайдан шыққандықтан жаңағы емдеу жолы тиімді деп бізге дәрі-дәрмектер келіп жатты. Оның басты себебі өзім ойым коммерциялық мақсатта елдің абыр-сабыр күйін пайдаланып өзінің коммерциялық мақсатта қолданылған шаралар деп ойлаймын. Яғни егер мынандай дәрі шығыпты деп қазіргі уақытта айтатын болсақ, оны жаппай сатып алса ол біреуге тиімді, яғни бұны көлеңкелі бизнес деп айтуға болады. Сондықтан мынандай атауы белгісіз, шығу тегі белгісіз дәрілерді қолдануға мен өз басым кеңес бермеймін. Аудан орталығынан Шалғайда орналасқан округтер, ауылдық округтерге түсіндіру жұмыстары сіздерде қалай жүргізіледі? Ол мысалы ауруға шалдықса бір науқас, оны қалай жеткізесіздер, осыны түсіндіріп берсеңіз? Жүйесі қалай жолға қойылған? Иә, бізде әр ауылда сол жердің ауылдық амбулатория немесе фельдшерлік пункттер бар. Егер ауру симптомы бар адамдар болатын болса, ол жерге жүгінеді. Егер коронавирус инфекциясына күдіктенетін болса, ол бірден орталық ауруханаға жеткізіліп, провизорлық стационарға жатқызылады. Провизорлық стационарда ол
науқастан ПТР әдісімен коронавирусқа анализ алынып, нәтижесі бойынша жұмыстар атқарылатын болады. Яғни бізде қазір ауыл-ауылдар бойынша науқастарды шұғыл түрде жеткізу тұрғысынан бізде қазір жұмыстар жоқ. Олар үнемі үйді аралап, бізде қазір әр адамның жағдайын бақылауда ұстап тұрады. Бас санитардың арнайы бекіткен қаулысы бойынша Қазақстан Республикасында тұратын әрбір азамат сол ережеге сай індет кезінде жүріп тұру керек. Бірақ сол ережені бұзатындарға қандай шаралар қолданып жатыр ауданда? Қай салада көбінесе ереже бұзылады? Осының бәріне жауап берсеңіз. Бізде ондай заң бұзушылықтарды жоғарыда айтып өткен мониторинг тобы анықтайды. Мониторинг тобы күнделікті адам көп жиналатын орындарға, сауда орындарына күнделікті рейдтік бақылау жұмыстарын жүргізеді. Егер заң бұзушылықтар анықталатын болса, сол жерде адамнан түсініктеме алынып, және істі аяқтау үшін санитарлық эпидемиологиялық басқармаға олар жаңағы хат жолдайды. Қоғамдық орындарда карантиндік шараларды бұзылуын анықтайтын бізде мониторингтік топ бар. Мониторингтік топ құрамында әкімшілік, жергілікті әкімшілік мамандары, атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасының мүшесі және жергілікті полиция қызметі бар. Олар күнделікті аудан бойынша рейдтік шараларын жасайды, яғни адам көп жиналатын орындарға бақылау жүргізеді. Егер қоғамдық орында маскасы тақпаған және басқа да карантиндік шараларды бұзған азаматтарды әкімшілік іс қозғалады. Әкімшілік іс қозғау үшін мониторингтік топ анықтаған жағдайлар бойынша бізге басқармаға хабарлама береді. Және айтып өтетін жағдай, маска кимегені үшін бізде 425-ші баптың бірінші тармағы бойынша біз іс қозғаймыз. Ол карантиндік шараларды бұзу болып табылады. Сол үшін қазіргі уақытта жеке тұлғаларға 30 айлық есептік көрсеткіш және кіші орта кәсіпкерлік субъектілеріне 230 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Ал той жиындарға қанша айыппұл салынып жатыр? Ондай фактілер бар ма ауданда тіркелген? Ауданда қазіргі уақытта дейінгі той өткізу жағдайлары мониторинг топпен әлі анықталған жоқ. Егер той өткізу жағдайлары болатын болса, жоғарыда атап өткендей, ол жеке тұлға ретінде жауапкершілікке тартылады, яғни 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Аудандағы жұқпалы ауру, сіздердің ауданда жұқпалы аурухана бар ма? Жұқпалы ауруларға бұған дейін, ковидке дейінгі жұқпалы аурулар ауруханасының ахуалы қандай еді? Бізде қазіргі уақытта жұқпалы аурулар ауруханасы күрделі жөндеуге қажет етеді. Және жұмысын тоқтатқан уақытта жөндеу жұмыстары аяқталғанға дейін. Қазіргі уақытта бізде провизорлық стационарлар, яғни ауру белгілері бар науқастарды уақытша оқшаулауға арналған провизорлық стационар жеткілікті. Және қарым қатынаста болған адамдарды оқшаулауға арналған карантиндік стационар қарастырылды. 30 орындық провизорлық стационар және 250 орындық карантиндік стационар бізде қарастырылған. Бірінші толқынның қиын кезеңдерінде де осы аталған төтеп қорлары бізде толықтай жеткілікті болды. Мысалы, жаңа сіз айтып отырсыз ғой, белгілері бар, ковид белгілері бар азаматтарды жатқызу деп. Негізі белгілер дегеннен шығады, симптомды симптомсыз дейміз ғой. Адамда өзінің ковидпен ауыратынын білмеуі мүмкін, бірақ ол жаңағы індетті таратып жүруі мүмкін. Осы симптомды симптомсыз дегенді түсіндіріп беріңізші. Қалай түсінуімізге болады? Симптомды науқастарда ең алдымен дене қызуының көтерілуі, дәм, иіс сезімінің болмауы, мұрын бітелуі, тамақ ауруы сияқты тұмаудың белгілеріне ұқсас белгілер болады. Яғни олар өздерінің ауру симптомдары болғандықтан ауруханаға жүгінеді. Оларға тиісінше біз ПЦР әдісімен коронавирусқа тексереміз.
Ал егер белгісіз симптомсыз науқастар деп жатты ғой, оларды анықтау біз жаңағы симптомды науқас келіп тіркелгеннен кейін біз онымен қарым-қатынаста болған адамдарды коронавирусқа тексереміз. Иә, ол кезде жаңағы ешқандай ауру белгісі болмаса да зертханалық жолмен оң нәтиже көрсеткендер болады. Оларды симптомсыз науқастар солай жалпы жолмен анықталады. Және ауруханаға портал бойынша жататындар, шұғыл түрде ауруханаға түскендер, жүкті әйелдер, жас призывниктер бізде міндетті түрде PCR әдісімен тексеруге жатады. Оларды тексеру кезінде де ешқандай симптом белгілері болмаса да зертханалық жолмен оң нәтиже көрсетеді. Ондайларды біз симптомсыз коронавирус ретінде есепке аламыз. Сіздерде қазір бетперде бағасы реттелген ғой, иә? Қанша ауданда бетперде бағасы? Бізде жаңа жоғарыда атап өткен жедел штаб бар ғой коронавирусқа қарсы. Сол штаб жанынан осы арнайы дәрі-дәрмектің бағасын мониторингілеу мақсатында мониторинг топ құрылып, штаб төрағасымен бекітілген. Яғни ол мониторинг топтың мақсаты аудандағы дәрі-дәрмек бағасын күнделікті бақылап отыру, яғни қойылған шектік нормадан асырып қалудың алдын алу. Ол бойынша қазіргі мониторинг топ күнделікті өзінің жұмысын жасап жатыр. Бізде ауданда барлығы 10 аурухана бар есепте. Бізде барлығы 10 дәріхана бар есепте. Ол жерлерде қазіргі уақытта бетперденің бағасы 30 теңге мен 60 теңгенің аралығында. Яғни 60 теңгеден аспайды, иә? 60 теңгеден қазіргі уақытта аспайды. 30 теңге мен 60 теңгенің аралығында. Егер 60 теңгеден қымбат болса, сіздер жаңа мониторинг топ дәріханаларға да айыппұл сала ма? Плюс егер ондай жағдай анықталатын болса, мониторинг топ тиісті материалдарды жинап фармацевтикалық бақылау департаментіне істі жолдайды. Олар ары қарай өздері тиісті шараларын қолданатын болады. Жаңа біз белгілі бір мекемелерде той жиындардың өту туралы айттық қой. Қазір үйде жиналу, туғандардың жиналуы құдай тамақ дейді. Қазіргі соңғы қаулыдағы ереже бойынша бір үйде қанша адам жиналуы керек? Қанша адамнан аспау керек? Мысалы, жаз кезінде біз 30-дан аспайтын, 50-ден аспайтын қаулыларда арнайы сондай бөлімдер болды. Қазіргі қаулыда қалай? Қазіргі уақытта Алматы облысының бас санитарлық дәрігерінің қаулысымен кез келген отбасылық іс-шараларды, жиындар, той, ас, туған күн сияқты іс-шараларды атқаруға бізде тыйым салынған. Қанша адам болса да іс-шараны өткізбей тұрған дұрыс дейсіз ғой, иә? Иә. Ол және де көшеде жүрген кезде де егер бір отбасынан басқа адамдар болмаса, үш адамнан артық жүруге болмайды. Көшенің өзінде егер үш адамнан артық жүруге болмайтын болса, ол жаңағы отбасылық шараларды да міндетті түрде өткізуге болмайды, тыйым салынған. Сонымен қатар жасы 65-тен асқан кісілерде көшеде жүруге тыйым салынған ғой, иә? Иә, ол ондай кісілерге біз қоғамдық орындарға бармауға кеңес береміз. Себебі ол кісілерде иммунитеттің жұмысы әлсірегендіктен аурумен күресу қиынға соғады. Сондықтан 65 жастан асқан кісілерге мүмкіндігінше үйден шықпауға кеңес береміз. Бірінші толқын кезінде қандай қиындықтар болды сіздер алдыларыңыздан кездескен? Мысалы, қазір айтып жатсыз, екінші толқын дайынбыз, сақадай саймыз, өйткені бірінші толқыннан біз сабақ алдық деп. Қандай сабақ алдыңыздар? Қандай қиындық кездесті алдыдан? Иә, бірінші толқын кезінде бізде көбінесе науқастарды және оқшаулау кезінде бізде қиындықтар туды. Себебі тұрғындар арасында аталған ауруға сенбеушілік жағдайы бізде көп болды. Сондықтан жаңағы үй карантинін бұзу шаралары, жаңағы дәрі-дәрмектің
дәріханаларда жетіспеушілігі деген сияқты бізде қиындық тартуда. Өкпені желдету аппараттары тапшылық болды ма? Өкпені желдету аппараттары, оттегі концентрация сияқты, жетіспеушілігі сияқты бізде қиыншылықтар болды. Қазіргі уақытта ол қиыншылықтардың бәрі өтті деп айтуға болады. Себебі бізде қазір ол жағдайға ауданға 10 өкпені жасанды желдету аппараты, 39 оттегі концентрация және 115 пульсоксиметр алынды. Осы екінші толқынға орай. Нұрсұлтан Әмірбеков мырза, сұхбат бергеніңізге рахмет. Сіздерге ауданға біз тыныштық қана тілейміз. Сізбен біз онлайн жағдайда емес, бет-бет, жүз-бе-жүз кездесіп отырып, сұрақ қоятын күнге жетейік. Енді бізде қазір осындай еліміздегі жағдайға байланысты сұхбатымызды онлайн жүргізуге тура келді. Сұхбат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, сіздер Жетісу арнасынан онлайн сұхбатты көрдіңіздер. Бүгін бізде қонақта Кербұлақ аудандық санитарлы эпидемиологиялық бақылау басқармасының мемлекеттік қызмет көрсету және цифрландыру бөлімінің басшысы Нұрсұлтан Бақытжанұлымен сұхбат құрған болатынбыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын.